Шушнанов Өтелбек Ризабекұлы, Лев Кумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің докторантура бөлімін аяқтағанмын. Осы жалпы тарих ғылымдарымен айналысып жүрмін. Оның ішінде мынау қазақ ру тайпаларының таңбалары тақырыбындағы зерттеу жұмысын жүргізіп жатырмын қазіргі уақытта. Енді осы таңбаларға қатысты жалпы қазіргі уақыттарыне бірнеше зерттеулерді айтуға болады. Бұл таңбалар негізінен сонау ерте замандардың өзінен жалпы Ресей ғалымдары, өзге де жалпы біздің отандық ғалымдар да осы тақырыппен айналысқан болатын. Жалпы осы таңбаларды зерттеу арқылы қазақ халқының көне дәуірдегі тіпті қазірге дейінгі жалпы тарихын зерттеуде үлкен таңбалардың рөлі бар. Енді алдымен осы таңбалар қайдан шықты, шығу себебіне де жалпы маңызы қандай деген мәселеге тоқталып өтетін болсақ, енді хронологиялық жағынан жалпы таңбалар сонау инолит дәуірінде, яғни жылқыны қолға үйрету дәуірінде басталды деп тарихи дерек ретінде айтуға болады. Сіздер білесіздер, мынау ботай мәдениеті алғашқы жылқы өсірушілер, яғни бұл таңба осы жылқышылықпен байланысты деп айтуға болады. Өйткені таңба негізінен алғашқыда жекеменшіктің белгісін білдірді. Яғни әрбір рудың, тайпаның таңбасы әр заттарына, яғни жылқысына, көбінесе енді көшпелі мал шаруашылығында осы тайпалар, көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан тайпаларда осы таңбаны кеңірек қолданды. Яғни бұл меншіктің белгісі ретінде қалыптасқан еді. Сонда инолит дәуірінде, одан кейін де жалпы кейінгі дәуірлерде де қазақ хандығы тұсында да бұл таңбаны тіпті 19-шы ғасырдың яғни соңына дейінгі таңбаларды біз қолданғанын нақты деректер арқылы білеміз. Енді осы уақыт жағынан сол инолит дәуіріне әкеліп тоқталады жалпы. Одан кейінгі, яғни сақ ғұн дәуірлерінде, әсіресе мына оғыз тайпалар дәуірінде таңбаларды пайдалану кеңінен қолданылды. Бұл тағы да яғни жекеменшіктің белгісі ретінде, тіпті ары қарай тереңдететін болсақ, бұл елдіктің, яғни жеке бір мемлекеттің белгісі ретінде де сақталғандығымызды байқаймыз. Яғни әрбір рудың, әрбір тайпаның өзінің жеке-жеке таңбалары болды. Және ол әр уақытта, яғни өзгерістерге ұшырап отырды. Мынау 19-шы ғасырда Ресей ғалымдарының ішінде Аристов осы таңбалардың, яғни ерекше қалыптасу туралы өзінің көзқарасын білдіреді. Яғни алғашқыда қалыптасқан таңбаларға қосымша белгілер қосу арқылы жаңа бір тайпалардың, рулардың, яғни пайда болу кезінде жаңа таңбалар пайда болған туралы айтылады. Яғни біз қазақ халқының тарихын зерттеген уақытында кейінгі қазақ хандығы кезінде қалыптасқан ру тайпалардың көне дәуірдегі яғни тайпалармен қандай байланысы барлығын осы таңбалар арқылы ажыратуға болады. Яғни таңбалардың, ақын Жановтың осы таңбаларға қатысты ғылыми пікірінде айтылады, яғни таңбалар арқылы осы ру тайпалардың, қазақ ру тайпаларының көне тарихындағы кейбір құпияларды, сол сырларды, тарихи сырларын ашуға үлкен яғни рөл атқаратындығы туралы айтқан. Яғни шын мәнісінде де осы таңбалар туралы тіпті біздің академик Әлкей Мәрлұған, Қаныш Имантайұлы Сәтбаев та бірнеше яғни өздерінің пікірлерін қалдырған екен. Әрбір археологиялық экспедициялар кезінде Әлкей Мәрлұған осы әрбір Қазақстанның әрбір аймақтарында табылған таңбалар туралы жалпы жазбалары қазіргі күнге дейін архивте сақталған, ғылыми еңбектерінде де енгізілген. Яғни қарап отырсаңыз, бұл таңбалардың ерекше мәніне ден қойғандығын байқауға болады. Енді осы қазақ хандығы тұсында осы таңбаларға қатысты ерекше бір тарихи ескерткіштердің бірі бұл таңбалы тас ескерткіші. Бұл көбінесе кейбір азаматтар мынау Алматы облысындағы таңбалы таспен шатасып жатады. Негізінен бұл осы таңбалы тас, яғни қазақ ру тайпаларының анау сақ ғұн оғыз дәуіріндегі, әсіресе оғыз дәуіріндегі таңбалармен байланысты. Бұл таңбалы тас қазіргі Түркістан облысы Созақ ауданының территориясында, яғни бетпақдалада орналасқан, мынау қазіргі мынау Жезқазған жерімен байланысты шекаралық аймақта осы таңбалы тас ескерткіші. Бұл Қаныш Имантайұлы Сәтбаев осы жердегі яғни таңбалардың жалпы қазақтың алғашқы конституциялық белгісі ретінде де атап өткен екен. Әлкей Мәрлұған, яғни мынау
Kazak tarihinin 90'lılarda bir baspasında kaytaran basılıp çıkan eken, Jıldız jurnalında basılan aldığında, kiyine kaytaran basılıp çıktı Kazak tarihi jurnalında. Yani sonunda osı Tambal tastağı tambalarga baylanıstı bir makallar çıkan. Osı, jene tambalar kiyingi uaktarda biz osı eskerkişte özünde boldum. 2019-2020 көп таңбалар Әлкейім ұрлының қалдырып кеткен жаңа қағаз бетіне түсірген таңбалары қазірде сақталмаған. Бұл ескерткіште жанында да ешкімде белгі қойылмаған. Тіпті қазіргі уақытта мынау табиғи табиғаттың әсері бар, жаңа адамдардың қолдарының ізі түскен, яғни бұл ескерткіш, яғни қараусыз күйде қалып отырған екен. Енді осы қазақ хандығының үстінде әсіресе мынау біз білеміз ғой мынау қазіргі алғашқы қазақ хандығының құрылған уақыты 1465 жылдар, яғни Қозыбас жерінде деп айтып жатамыз, иә. Ал енді оған дейінгі ең алғашқы қазақ мынау тайпаларының руларының бас қосып алғашқы қазақ хандығы туралы жалпы уағдаласқан жер деп осы таңбалы тасты айтуға болады екен. Өйткені бұл жерде Ілияс Есенберлиннің де көшпенділер еңбегінде енді әдеби шығарма болғанмен де ол жерде тарихи дерек көзі ретінде қарауға болады. Осы таңбалы таста яғни алғашқы, яғни мынау қазақ тайпаларының бас қосқандығы туралы да бір әңгімелер кездеседі. Яғни осы ескерткіш шын мәнісінде де мынау Оғыз дәуірінен бергі таңбалар бар деп жаңа айттым. Шын мәнісінде де мынау Қашқаридің еңбегінде, Рашид Адиннің еңбектерінде кездесетін Оғыз таңбалары осы яғни таңбалы тас ескерткішінде бар екен. Бұл көне ескерткіштер әрине үлкен тарихты қозғайды, яғни сонау ерте замандарда осы қазақ даласында мекендеген Оғыз тайпаларының қазақ хандығымен байланыстығын аңғаруға болады. Бұндай таңбалар жалпы тек қана осы таңбалы тас жерінде ғана емес, Қазақстанның өзге де аймақтарында, кез келген аймағында, батысында, шығысында да, Алтай аймақтарында, тіпті Моңғолия территориясында, қазіргі Қытай мемлекетінің территориясында да осы көне таңбалар кездеседі. Яғни бұл біздің ата-бабаларымыздың бұрынғы өткен жерін, территориясын яғни сол тарихын баяндайды бұл яғни таңбалар. Енді таңбаларды қолдану аясында жаңа біз айттық, тарихи ескерткіштерінде бұл мынау мәшһүр көпейді айтады, осы бір қазақтың тарихына қатысты бір дау туған уақытында сол таңбалы тасқа барып сол мәселені шешетін еді дейді. Яғни бұл тарихи дерек көзі ретінде қарауға болады. Өткен тарихтан яғни куәгер деп айтсақ болады таңбаларды жалпы. Енді тарихи таңбалардың жалпы рөліне келетін болсақ, бұл жаңа меншіктің белгісі ретінде бір атап өттік. Екінші бір тағы бір белгісі бұл мынау адамдар жалпы өмірден өткен уақытында, яғни мола басында, яғни адам қайтыс болғанның орнына, яғни таңбаларды қою, яғни сондай дәстүрде болған болатын. Әсіресе мынау қиын қыстау уақытта, мынау жаугершілік замандарда, мысалы Бұланты бойындағы шайқас өткен жерде, қалмақ қырылған шайқас өткен жерлерде байқасақ, сол жерлерде сол таңбалар белгіленген молларды байқауға болады. Яғни бұл сол шайқас кезінде қайтыс болған, яғни жауынгерлердің, сарбаздардың яғни басына қойылған ескерткіште, яғни ол жерде аты жөн жазылмаған, енді және таңба белгісі. Яғни кіші жүздің таңбалары бар ол жерде, орта жүзде Бұланты ескерткішінің маңында, мысалы өзімде куәгер болдым сол жерде, яғни көптеген рулардың таңбалары сақталған. Яғни осы шайқаста, яғни жоңғарлармен болған шайқаста көптеген, яғни қазақтың 300-нің, яғни сарбаздарының сол осы шайқасқа қатысқандығын байқауға болады әр аймақтың. Яғни таңбалар осы яғни қайтқан адамның басына қойылатын белгі ретінде де сақталған екен. Және енді қазір архив деректеріне қарайтын болсақ, әртүрлі сот процесі кезінде түрлі іс қағаздар толтыру барысында яғни кейбір қарапайым яғни қазақ азаматтары яғни осы таңбаларды мөр ретінде пайдаланған, яғни таңбаны бастым деп айтылатын сөз бар ғой, яғни немесе тайға таңба басқандай деген де сөз бар, бұл меншіктің белгісі. Яғни құжаттарға мөр ретінде пайдаланды, адам қайтыс болған уақытында яғни ескерткіш белгі ретінде қойылған екен, меншік ретінде. Яғни бұл жаңа айттық, оның үлкен таңбалардың үлкен белгісі бұл елдікті білдіреді. Тіпті мынау әрбір ру тайпаларының көшіп қонатын аймақтарында, яғни қыстау жайлау дейік, яғни көшіп қонатын аймақтарында, яғни тау тастарға немесе бір ағаштарға яғни өздерінің белгілерін салған. Яғни бұл
sol yani sol жерде мекен еткен тайпалардын территориясы yani ретинде белгиленген шекаралык белгиси yani. Энди карап отсак, бул жаңа биз айттык, осындай ар түрлүү белгилери бар, жалпы рөлү бар таңбалардын және осы таңбалар аркылуу жаңа биз айттык, жалпы осы қазақ халқының құрамында кірген түрлі ру тайпаларының арғы тарихына көңілге өте көп көмегін тигізеді. Енді қарау кейде кейбір таңбалар, мысалы орта жүзде кездесетін таңбалар, мәселен керей таңбасы мен кіші жүздегі тама таңбасы, яғни қарасаңыздар бір ұқсастықтар бар да, яғни крест таңбалары, яғни бұның бәрін нені білдіреді? Бұл яғни бір тарихи сабақтастық негіз білдіреді. Ары қарай тереңдеп жеткен, әрине бәр кез келген жағдайда бұл тұспа-тұс келмеуі мүмкін. Таңбалардың бір белгілі, бір ұқсас белгілі болғаны. Бірақ кейбір жағдайларда осы таңбалары ұқсас, яғни тайпалар мен рулардың белгілі бір тарихи сабақтастығында байқауға болады. Енді жаңа біз айттық, біз өткен анау оғыз әсіресе тайпалармен тікелей байланысты. Және тағы бір тек қана қазақ халқын емес, мәселен мынау башқұрт татар халықтарында мынау біздегі яғни орта жүздің құрамындағы кіші жүздің құрамындағы тайпа ру тайпаларының таңбалары осы тіпті атауына дейін кейбір атауларына дейін тайпалардың башқұрт халықтарында әсіресе сақталған. Яғни бұл нені байқатады, яғни бұл өзге түркі халықтарымен осы қазақ халқының тікелей тарихи байланысын байқауға болады. Енді қазіргі кезде жалпы мынау түркі одақтастығы, түркі әлемі деген сияқты, түркі мемлекеттері деген сияқты идеялар қозғалып жатыр. Тарихпен жалпы сабақтастығы байқалады. Осы ру тайпаларын терең зерттеу арқылы да осы жалпы түркі халықтарының арасындағы тарихи сабақтастықты байланысты таңбалар арқылы да яғни дәлелдеуге болады. Осындай факторлық әсерлері бар жалпы. Енді мынау жаңа осы түрік халықтарының ішіндегі тағы бір тіпті жоғалып кетейін деп тұрған жер бетінде Қытай халық территориясында, Қытай мемлекетінің территориясында Салор деген тайпалар бар екен. Яғни оларда яғни көне түрік тайпалар екен. Салор деген мынау оғыздардың құрамында болған. Кейін яғни осы Қытай мемлекетінің территориясында көне халық болған екен. Саны аз өте халық. Яғни қарасаңыздар, осы шағын мемлекеттерде түркі құрамында болған шағын халықтардың да тарихын зерттеуге үлкен әсері бар жалпы. Енді осы жалпы таңбаларға қатысты күрделі проблемалар да бар зерттеуге. Профессор Талас Омарбеков те 50-ші жылдары осы мәселені қозғауға атсалысқанмен де, бірақ жалпы трайбализмнен ру арасындағы қайшылықтар туымы мүмкін деген сияқты шежірені жалпы, оның ішінде осы таңбаларды зерттеуге көптеген жалпы қиыншылықтар да болған екен. Ескерткішке жаңағы таңбалы тас ескерткішіне байланысты, яғни мемлекетті қорғауға алу мәселесіне байланысты да үлкен мәселелер бар жалпы. Және жалпы осы тақырыпты терең зерттеу мәселесі әлі күнге дейін енді мүлдем жоқ деп айтуға болмайды. Анау 18-ші ғасырдан бастап, 17-ші ғасырдан бастап зерттеліп келе жатыр. Әлі де көп зерттеуді жалпы қажет етеді. Енді осы таңбаларға қатысты тағы бір байланысты нәрсе, әлі күнге дейін нақты шешім таппай жатқан мәселе. Кейбір ғалымдар, әсіресе мынау біздің зерттеуші Сартқожа Қаржаубай, яғни ғалымымыз осы мынау таңбалардың руна жазумен байланысты туралы пікірлерді айтып жүр. Кейбір тіпті мынау неміс ғалымдары да осы мәселені кейде осы жалпы мынау мақалалар, статьялар жарияланып жатыр. Бірақ әлі де болса жалпы мынау таңбалардың руна жазумен байланысты мәселесіне қатысты нақты бір тарихи бір тұжырым әлі қалыптасқан жоқ та, бірақ әлі айтылып жатыр. Мен де осы пікірмен негізі келісемін. Мынау Арисовтың да яғни еңбегінде анау 18-ші ғасырдағы зерттеулерінде осы таңбалардың жалпы руна жазумен өте көп байланысы туралы айтылады. Яғни жалпы таңба кейіннен жалпы руна жазуының, көне жазудың қалыптасуына үлкен әсері барлығын яғни байқатады. Мынау Әзербайжан ғалымдарда мысалы тіпті түркі руна жазу емес, оның арғы уақытындағы мынау сақтардың сақ жазуы, мынау алтын есік даласынан табылған, есік қорғаннан табылған таңба жазудың осы таңбамен көне таңбалармен байланыстығы туралы пікірлерін білдіреді.
Yani karasanızlar bu runa jalpı jazuunun tamamen baylanısı tambalardın nau yildiktin belgisetinde kalıptaskan meselen karaytın bolsa yani şın mensinde osu tambalar öte köp jan özünün kupiyası elde toluq aşılgan jokta bolem elimke deyin kançama sırdı jalpı tarihti bükip jatır dep aytsak boladı tambalar. Endi Qazaqstanın ar aymağında қазіргі уақытқа дейін жалпы таңбаға байланысты үлкен бір енді бұл тарихи сабақтастық деп айтсақ болады ма? Сол көне тарихтың жандануы деп айтсақ болады ма? Кейбір мысалы қазірдің өзінде үйінде мысалы әртүрлі әшекей бұйымдар, түрлі заттарға өздерінің таңбаларын салып, шежірелеріне таңбаларын белгілеп немесе мынау монеткалар жасайды. Мынау Бурабай жерінде өзім болған, көп жерлерде, кейбір жерлерде монеткалар мен таңбаларды салып соның кейбір адамдар сатып алып жатады жаңағы таңбаларын, әркім өзінің руларын не сияқты бойтұмар сияқты былай мойындарына іліп қояды, әртүрлі заттарға белгілей сабатады. Яғни қарасаңыздар, бұл да бұл көне тарихымыздың бір не сияқты, бір жандану сияқты, яғни өткен көне тарихтың несі. Яғни таңбалар бұрын да қазіргі күнге де өзінің, яғни былайша айтқан кезде бір өзінің бір қасиетін былай әлде де сақтауда деп ойлаймын да, халықтың жадында бар нәрсе де. Енді кейде өкінішке орай бір таңбаларға қатысты бір тағы бір проблеманы айтайын. Бір жылдары бір мынау спирттік ішімдік бір фирмада шықты, сыртында жаңағыдай рудың таңбалары бар, мүмкін байқаған болатынсыздар. Сыра қалбырдағы сыра шықты, сыра ішімдігі, соның сыртында әртүрлі таңбаларды белгілеп. Бұл енді ойлаймын, бұл біздің қасиетті белгімізді, тарихымызды қорлау деп білемін де. Сол ішімдікке сыртына әртүрлі сол рулардың біздің енді қазақ халқының қасиетті санайтын сондай ішімдікке соның сыртын қойып барып кейін жоғалып кетті ғой қазір бір жылдар болған. Яғни бұндай жалпы біздің тарихымызды аяқ асты ететін нәрсе өзі халықтың киелі, жалпы таңбаның киелі санауы ғой, киелі санайтын сондай бір дүниелерімізді бір басқа бір жаман аспектілерді көрсетіп әрине бұл тарихымызды қорлау деп білемін. Жалпы енді таңба атауының өзіне келетін болсақ, бұл із белгілеген мағына білдіреді. Енді кең масштабта қараған кезде бұл белгілі бір елдіктің символы, жекеменшіктің белгісі ретінде үлкен жалпы таңбаға жеке үлкен бір анықтама беру керек сияқты. Мынау орыс толковый словарында қарасақ мынау таңба сөзін таможня сөзімен байланыстырады да. Бұлмен де әрине байланысты болуы мүмкін, шекаралық жаңағы белгі, жаңағы нұсқа деген сияқты сондай бір мағынаны береді де. Енді жалпы именно түркі халықтарына қатысты таңба атауының мәні үлкен кең көлемде қарау керек. Оны тек қана бір белгі ретінде ғана анықтама беретін болсақ, оның ар жағында түпкілікті мәні ашылмай қалады да. Сондықтан осы таңба сөзінің мәнін үлкен тарихи аспектімен қараған кезде үлкен кең көлемде оны қарау керек деп ойлаймын. Енді бұл жаңағы тамға сөзі бұл барлық түрік халықтарында бар. Мынау тіпті моңғол тайпаларында да осы атау кездеседі. Өйткені осы көшпелі халықтар, соның ішінде түрік халықтары бұл таңбаны көне замандардан бері жаңа айттық. Қазақта мынадай бір сөз бар ғой, алаш алаш болғанда, алаша хан болғанда тай таңбасыз болғанда деген сөз бар да. Яғни бұл соны жалпы алаша ханмен де аңыз бойынша байланыстырады ғой қазақтың қалыптасуы. Яғни бұл таңбалардың да сонау көне дәуірлерден келе жатқандығын байқатады. Кейінгі уақытқа дейін кеңінен қолданды негізі. Жаңа біз алдында айтқан болатын, мынау 20-шы ғасырдың басына дейін, 19-шы ғасырдың соңына дейін жалпы таңбалардың қолдану аясы кең болған болатын. Ол бірте-бірте енді жалпы мынау кеңестік уақыттың әсері бар. Енді уақыттың өзгеруіне байланысты бұл таңбалардың жалпы қолдану аясы тарылды деп айтамыз. Кейіннен енді қазіргі уақыттарда бұл жаңғыру үстінде, таңбаларды қолдану күнделікті өмірде қолдануға байланысты және осы қазақ халқының емес, осы көне түркілердің құрамына кірген қазіргі уақыттағы түркі мемлекеттерде осы мәселені әсіресе мынау ресей ғалымдары, соның ішінде мынау татар, әзербайжан, башқұрт халықтарында осы тақырыпқа қатысты күрделі зерттеулер қазір жүріп жатыр. Негізі мынау біздің
Қазақ жерінде қазақ ғалымдарының ішінде мынау жаңа біреуін айттым, Қаржаубай Сартқожаұлы, мынау Ақын Жанаттар, мынау 70-80 жылдары осы мәселені қозған болатын, бұл тақырыпта қозғап жүрген ғалымдар жеткілікті. Енді тағы бір мәселе осы кейбір мәселеде, осы тақырыпқа қатысты мәселеде таңбаларды петроглифтермен шатастырып алып жатады. Петроглиф ол әрине бұл көне жалпы теңбе мынау белгілер ғой. Суреттік белгілер, сол белгілерді мынау таңбалармен шатастыра алмайды. Екеуі екі басқа дүние. Таңба ол белгілі бір үлкен бір мағынаны білдіретін нәрсе. Петроглифтер ол яғни былайша кезде ол бір мәдениеттің бір үлгісі деп қарауға болады петроглифтерді. Сол себептен жалпы мынау әсіресе археолог, этнограф ғалымдарға осы екі мәселені анық айыра білу керек те, таңба мен петроглиф. Өйткені табиғатта жалпы Қазақстанның әр жерінде қазір өте көп кездеседі таңбалар. Соны жалпы петроглифтер мен таңбалардың ара жігін ажырата білу керек те. Яғни бұл оны ары қарай зерттеуге яғни жол ашады таңбаларды. Енді осы жалпы қазақ ұлт тайпаларының таңбалары көне уақытта осы Қазақстан жерін мекендеген көне тайпалардың ру тайпалардың тарихымен байланысты болғандықтан яғни оны бөле жарып қарауға болмайды. Тіпті осы Қазақстан жерінде, осы Орта Азия жерінде Алтайға дейінгі өмір сүрген түркі халықтары, одан кейін жеке мемлекет болып кеткен халықтардың да жалпы осы тарихын зерттеген уақытында таңбалардың рөлі үлкен, маңызы үлкен зор. Сол себептен бұл яғни тек қана Қазақстан ғана көлемінде емес, бүкіл осы түркі халықтарының көлемінде үлкен бір зерттеулерді қазір уақытта үлкен қажет етеді. Яғни үлкен бір масштаб түрде мынау архив деректері бар. Сонымен қатар осы аймақтарда, осы Алтайдан, осы түркі халықтары мемлекетінің территориясындағы Түркия жерінен табылып жатыр көптеген таңбаларды ортақ зерттеу арқылы тіпті мынау үлкен сол мемлекеттерде ғалымдармен байланыстыра отырып, осы тақырыпты зерттеп жүрген байланыстыра отырып үлкен бір масштабта үлкен бір зерттеуді қажет етеді. Бұл зерттеу болашақта тек қана қазақ халқының емес, бүкіл түркі халықтарының яғни ортақ бір тарихына байланысты үлкен ғылыми бір тұжырымды, жаңа бір тұжырымдардың шығуына әсерін септігі әбден мүмкін. Сол себептен осындай зерттеулерді әрине қазір уақытта үлкен қажеттігі туындап отыр. Бұл бір жағынан жаңа алдында айтып өткендей осы түрік халықтарының яғни тарихи рухани байланыстарын ары қарай жандандыруға септігін тигізеді.